қайырлы күн құрметті оқушылар біз бүгіндікке сіздермен екінші нұсқамызды қарастыруды бастаймыз бұл екінші нұсқа деп отырғанымыз жалпы тест центрдің жетінші нұсқасы енді бұл нұсқаны қарастырмас бұрын бір екі сұрақтар бар екен мұнда ол бірінші шынымен де тест центрдегі бес нұсқа ма деген сұрақ болып тұр иә бұл тест центрдегі бес нұсқа осы тест нұсқасын талдаудың басы басталған кезде ең бірінші нұсқаны қарасаңыздар ол кезде осындай скринмен берілген тапсырмалар скринмен берілгеннің екі кемшілігі бі болды біріншіден мынау no", жазылған сөздер ол анық көрінбейді көбінесе өте кішкентай екіншіден көптеген тапсырмалардың бас жағында жаңағы скриннің бас жағында оқушының аты жөні фамилиясы бәрі жазылып тұр сондықтан енді сіздерге тапсырмалар анық әрі нақты көрінсін деген мақсатпен әрбір осындай скриндерді мен бірінші өзім ортада теремін одан кейін барып осы сіздерге оны тест талдау ретінде өткізіп жатырмын енді бұл скриндерді мен қайдан аламын маған әр күні оқушылар өте көп осындай тест нұсқаларын жібереді өздерінің солардың ішінен жаңағы сұрақтарды қайталанбайтындай етіп реттеп алып осы тест нұсқасын талдауды жасап жатырмын енді мына жерде сондай кезекті бір сұрақ мен бағана ғана осы нұсқаны дайындап жатқан кезде енді бұл нұсқада сұрақтар толық болған бірақ осы алдағы нұсқаларда қарастырыңызшы деген бір сұрақ келді сұрақта былай берілген кремний қышқылындағы ес байланыстар саны дейді s деп отырғаны бұл сигма ә, байланыс болуы мүмкін жай s байланыс деген әдетте байланыс болмайды онда біз қарайық кремний қышқылымыз әдетте h2 силицима о енді кремний қышқылының құр, құрылымдық формуласын жазсақ онда кремнийдің тотығу -тұ дәрежесі плюс төрт сутек плюс бір оттек минус екі бұны жақсы білесіздер яғни кремний бұл жерде төрт валенті болып тұр онда құрылымдық формулада дәл ортасында бізде кремний жазылады ал кремний үш оттекпен байланысу керек яғне үш жағында оттектер болады ал сутек кремнийге оттек арқылы жалғасады енді кремний төрт варианты болу үшін оттегі екі варианты болу үшін мынау жерге қосып байланыс жазамыз сонымен біздің құрылымдық формуламыз бар енді санайық сигма байланыстарды біреу екеу үшеу төртеу бесеу әдетте мынаа жалғыз байланыстың барлығы ол сигма байланыс болып саналады ал қос байланыс болса немесе үш байланыс болса оның біреуі ғана сигма болып саналады сонда жалпы сигма байланысымыз бесеу дұрыс жауап а болу керек енді эс байланыс деген S деген байланыс болмайды с бүркесу немесе с п бүркесу деген сұрақтар болады әдетте бұл мысалы с п бүркесу болса ол S элемент пен п элементтен түзілген зат деген мысалы аш хлорда с п бүркесу болады ал енді сс деп отырғанымыз мысалы h екі ал егер сіздерде п п бүркесу десе онда мысалы о екі оттек атомы мен оттек атом арасында яғни бұл екеуі де п немесе п хлор деген сияқты со екі деген сияқты олардың барлығы п п бүркесу сонда осындай сұрақтар бар әдетте тестте сс бүркесу сп бүркесу және п п бүркесу деген ал енді мына жерде с байланыс деген ешқандай байланыс болмайды онда бұл жерде сұрап отырған менше сигма байланыс енді бұдан басқа осы тест тест талдаудың ең бірінші нұсқасында ең бірінші басталған кезде міне ұбт екі тест центр бес нұсқа деп тұрады ол сіздерде он сол видеоның 13 үшінші минутында 13 үшінші минут мөлшермен бір отыз секундында мынадай сұрақ болған а заты көкшіл ақ түсті табиғатта қызыл кен ретінде кездесетін бірақ таза күйінде түссіз болатын б затын түзеді б затын көміртегімен тотықсыздандырғанда алынатын зат енді мен осы жерде бірде мынау қызыл кен дегеннен ферм екі о үш деп ойладым ол кезде шын мәнде бұл менің жауабым ол жерде дұрыс болған жоқ мысалы мынау жерде оқушының белгілегенде мыс деп белгілеген ол қате а мен оны талдаған кезде темір деп белгіледім бірақ кейін мен оны ә, кітаптан қарау барысында білдім ол темір емес екен өйткені темір әдетте көкшіл ақ түсті болмайды күміс түстес болады бірақ енді мен мынау қызыл кен дегені бойынша ол темір болатын болуы мүмкін деп ойлағанмын бірақ бұл емет бізде мырыш кітапта қарасаңыздар мырыш деген тақырыпта мырыш көкшіл ақ түсті күшті металдық жылтыры бар металл деп тұр бұл мырыш туралы енді мына жерде оның физикалық қасиеттерін толығымен айтқан ары қарай мырыш қосылыстары мырыш оксиді табиғатта мырыш оксиді қызыл мырыш кені цинкид түрінде кездеседі жяне мынау жерде айтып отырған осы Азаты заты көк шылақ түсті табиғатта қызыл кен түрінде яғни азатымыз ол мырыш оның табиғаттағысы мырыш оксиді енді мырыш оксиді әдетте өзі түссіз өйткені мен бұл кезде мырыш деп ойламағаным да бір себебі сол бізде әдетте лабораторияда мырыш оксиді бар ол мырыш оксиді әдетте жай ақ түсті ғана ұнтақ сондықтан да мен ойладым оны мырыш оксиді болу мүмкін емес деп шын мәнінде бұл жерде дұрыс жауап мырыш оксиді өйткені мына жерде айтқан түсі марганецтің қосылыстары болуына байланысты мырыштың таза оксиді кәдімгі температурада түссіз деп осы ең бірінші нұсқа талдауымызда осы бір сұрақтың жауабы қате кеткен енді бұны шатаспау керексіздер деп ойлаймын сонда көк шыл ақ түсті жаңағы табиғатта қызыл кен ретінде кездесетін деп айтса ол сіздерде мырыш деген жауап дұрыс жақсы онда бүгінгі нұсқамызға келейік бүгінгі нұсқаның бірінші тапсырмасында мына теңдеу берілген қысымды үш есе арттырғанда кері реакцияның жылдамдығы өседі дейді бұл кері реакцияны деп отырған міне оңнан солға қарай реакцияны айтып отыр енді бұған дейінгі бір нұсқа талдауымызда бұл қысым туралы біз қарастырғанбыз онда кері реакцияның жылдамдығын жазсақ ол бізде к кері көбейтілген h йодтың концентрациясының квадраты квадрат деп отырғанымыз оның коэффициенті енді мынау жерде бір ғана зат соның концентрациясы онда мынау 3 есе дегенді осы жерге қоямыз мынаның орнына үш тің квадраты 3-тің квадраты 9. онда кері реакцияның жылдамдығы 9 есе өседі дұрыс жауабымыз а болады екінші ковалентті полисті байланысты заттар дейді енді сіздер білесіздер ковалентті байланыстың өзі тек қана бейметалдан түзіледі. ал полисті болса ол бейметалдың күрделі заты болу керек бұны да біз алдыңғы тест талдауларымызда айтқанбыз онда бейметалдардан құралған затты қарайық мысалы ашh екі 2O де бейметалл аммиак екі бейметалл бейметал, аш хлор бейметалдар бор хлор үш бейметалдар яғни дұрыс жауабымыз а келесі бір жауапта мысалы оттек ол жай зат дұрыс емес берилий хлориді металл бейметал иондық байланыс болады фтор 2 жәй зат ну калий фтор иондық байланыс мына жерде жай зат иондық байланыс иондық байланыс сонда дұрыс жауабымыз а екен келесі үшінші тапсырмада натрий және калий иондары жалынды түске бояйды дейді енді бұл нұсқа бұл сұрақтарда бізде бұған дейінгі бір нұсқа да болды натрий әдетте бізде сары түсті болады калий иондарымыз күлгін түсті сонда бізде дұрыс жауап сары күлгін ол д жауапта мынау қызыл кірпіш түсті ол кальций болады бесінші а топ элементі бесінші атоп онда ол сізде азоттың топшасы бұл жердегі элемент 5 бесінші тапсырмада қышқыл қалдығының атауы дейді енді с он жеті аш отыз бес су аш сіздерде стеарин қышқылы онда мынау сіздерде стеорад болады егер бұны білмесеңіздер мынау сіздерде кітаптың он бірінші класс оқулығының екі жүз бетінде қышқылдардың қалдықтары берілген соны бір рет қарап шықсаңыздар болады фармиад мысалы құмырсқа қышқылының қалдығы аш аш -SO ацетат ол сіздерде сірке қышқылының қалдығы енді пропианат ол сәйкесінше пропан қышқылыныкі валериат валериан қышқылыныкі және сіздерде әсіресе ең көп кездесетін ол формиат ацетат стерат пальмитат дегендер келесі алтыншы тапсырмада табиғи газдың негізгі құрамы енді табиғи газды барлықтарыңыз білесіздер деп ойлаймын өйткені бұл туралы көптеген есептер бар табиғи газдың негізгі құрамы метан болады енді тағы сондай бір сұрақ бар табиғи газдың құрамында өте аз мөлшерде кездесетін зат деген ол сіздерде пентан болады с 5 h12 сондай да сұрақ бар дұрыс жауап там болатын келесі реакция берілген теңдеуде 46 алты грамм этанолдан бөлінген сутектің көлемі реакцияны өзін теңестіріп қойған бәрін жазып қойған тек қана орнына қойып есептеу керек енді мынау реакцияны сіздердің кітапта ливедов реакциясы деп жазған жақсы сонда біз мына керектісін ғана алайық екі с екі аш OH бес оаштан этанолдан біз алынған газымыз сут, ә, сутектің көлем алынған сутектің көлемі онда бізде H2. Енді етанолдың массасы 46 грамм. H2 сіздерде көлемін табу керек белгісіз. Онда мына жерде этанолдың малярлық массасы 46, 2 ке өтеміз 92, осында 22,4. Енді 92-нің тең жартысы 46, онда 224 ті тің жартысы сіздерде 11,2 ді 2 литр. Е жауап тұр. 8-ші тапсырмада. 40 грамм калсий сумен әрекеттескенде түзілген сутектің көлемі. Реакция тең деуін бірінші кальцийіміз өте белсенді металл ол судың құрамындағы сутекті ығыстыра алады онда кальций гидроксиді және сутек газы реакциямыз осылай тең енді масса кальциіміз 40 грамм сутектің көлемін бізге табу керек кальцийдің малярлық массасы 40, мында 22,4. енді бұл жерде есептепте керегі жоқ 22,4 екі литр шығады келесі тоғызыншы тапсырмада Ес газы мен қышқыл газының салыстырмалы молекулалық массасына сәйкес келеді дейді бұл жерде көңіл бөлу керек сіздерде ес газымыз ол со көмір қышқыл газы со екі енді мынаның молярлық массасы мэрі жиырма сегіз со екінікі қырық енді мына жерде жауаптарды қарасаңыздар жиырма сегіз қырық төрт қырық төрт орын ауысқан бірақ осындай сұрақтарда сіздерде көңіл бөлу керек қайсы газды бірінші айтты соның емері бірінші жазылу керек сонда дұрыс жауабымыз б келесі оныншы тапсырмада астық зиянкестерінен қойманы тазалау үшін күкіртті газ қолданылады күкіртті газ деп отырғанымыз с 2 қойманың әрбір көп метріне елу грамм күкіртті газ қажет болса биіктігі он метр ауданы 900 метр квадрат қойманы зиянкестерден толық тазарту үшін жағуға қажетті күкірттің массасы мына жерде сұрап отырғаны сіздерде күкірттің массасы онда бірінші біз қойманың жалпы көлемін тауып алайық көлем қоймамыз ол жаңағы ауданы мен биіктігінің көбейтіндісіне тең монда ауданымыз бізде 900 метр квадрат биіктігіміз 10 метр сонда жалпы ауданымыз 9000 метр көп. енді сіздерге көп метріне 50 грамм күкіртті газ жұмсалады онда бір метр кубке сіздерде 50 грамм жұмсалса Онда 9000 метр кубке қанша грамм жұмсалады? 2 грамм. Енді осы жерден x-ті табу үшін 50-ді біз 9000-ға көбейтеміз, ол бізде 450000 грамм немесе 450 килограмм. Бұл SO2-нің массасын тауып ал. А бізден сұрап отырған S-тің массасы. Онда жай теңдеу жасайық. S plus O2 SO2. S-тің массасы бізде белгісіз. SO2-ның массасы сіздерде 450 кг. Енді МР-лерін жазсақ, SO2 бізде 64, S бізде 32. Енді қарап отырғанмыздай, 64-тің тең жартысы 32, онда 450-дің тең жартысы сіздерде 225 кг болу керек. Бұл жерде енді бұрындар ондай есептер кездеспеген. Бұл белгені жаңа типте есеп. Сонда бұл жерде химиясы осы соңғы бөлігі. ...на қалған бөлігінің барлығы сіздерде математика келесі он бірінші тапсырмада периодта солдан оңға қарай дейді периодта солдан оңға қарай не, не артады иондану энергиясы артады электр терістілігі артады бейметалдық қасиет артады а металдық қасиетіміз ол керісінше оңнан солға қарай өзгереді енді бізге берілген жауаптарға келейік период бойынша бізде металдық қасиет кемейді дейді яғни бұл дұрыс сөз мысалы біз үшінші периодты ала салайық натрийдан басталады ең соңында бізде хлор аргонмен аяқталады металдан басталып бейметалмен аяқталып тұр периодымыз онда онда металдық қасиеті кеміп жатыр деген сөз ал енді металдық қасиеті артады дұрыс емес иондану энергиясы кемиді дейді мынау жерде айтып отыр иондану энергиясы артады бейметалдық қасиеті кемиді керісінше артады бейметал басталып жатыр бізде атом радиусы артады бейметалдық қасиеті артқан сайын атом радиусы кемиді сонда дұрыс жауабымыз а екен он екінші тапсырмада алюминий әрекеттесетін заттар дейді енді металдардың қасиеттерінде біз металдардың кернеулік қатарын қараймыз одан кейін енді алюминий болғандықтан ол жаңағы екідайлық қасиеті бар оны да қарастыру керекпіз д бірінші тапсырмаға келсек барий сульфаты алюминий мен барий сульфаты әрекеттесу үшін бұл жаңағы металдардың кернеу қатары бойынша алюминий алдында сол жағында тұру керек а бірақ көріп отырсыздар барий мынау жерде тұр онда алюминий барийді ығыстыра алмайды реакция жоқ демек а жауап сіздерде дұрыс емес екінші б жауапта азот қышқылы концентрлы дейді енді сіздер жақсы білесіздер концентрлы азот мен алюминий хром темір әдеттегі бөлме температурасында әрекеттеспейді бұл үшеуі жаңа концентрлы азот қышқылмен концентрлі күкірт қышқылмен пассивтенеді деп айтамыз сондықтан бұл жауапта дұрыс емес тұз қышқылы хлор дейді алюминий тұз қышқылымен әрекеттеседі дейді онда мысалы қышқылдармен әрекеттесу үшін металл ол сутектің сол жағында тұру керек сутегіміз міне тұр сут а алюминий оның сол жағында тұр онда реакция жүреді бұл жерде алюминий хлориді және сутек газы түзіледі бұл әдетте есептерде кездесетін реакция екіншісі хлормен дейді онда алюминий металл хлорымыз бейметалл онда алюминий хлориді түзі түзі бұл жерде тұз түзіледі бұндай да бар Әине, бұл, бұл дұрыс жауап келесі кальций хлориді дейді кальций хлориді бізде барийдағы сияқты алюминий міне оң жағында тұр кальций оның сол жағында тұр яғни алюминий кальцийді тұзынан ығыстыра алмайды Но егер бізде кальций емес сіздерде темір болса немесе қорғасы мыс басқа бір заттар болса оны ығыстыратын еді реакция жүретін еді а бірақ өзінің сол жағында тұрған металдарды да ығыстыра алмайды реакция жоқ литий хлориді ол да дәл сондай литийді алюмний ығыстыра алмайды сонымен дұрыс жауабымыз бұл жерде с ғана екен он үшінші сұрақта күшті жалында ғана балқитын ацетон бензол дехлоретан еріткіштерінде ерімейтін пластмасса дейді енді бұл пластмасса өздеріңіз байқасаңыздар мына төртінші тоқсанның тақырыптары әрбір нұсқа сайын кездесіп жатыр яғни бір рет оқып қойған артық болмайды деп ойлаймын ә, бұл сұрақтың жауабы сіздердің кітаптың үш жүз бірінші бетінде он бірінші класстың мынадай кесте берілген отызыншы кесте деп тұр сол жерде міне ең астын оқысаңыздар теплон қыздыруға қатысы дегенде күшті жалында ғана балқиды деп тұр жануға қатысы жанбайды еріткіштердің әсері ацетон бензол дехлоритан барлығында ерімейді деп тұр сонда сіздердің дұрыс жауаптарыңыз теплон болу керек енді осы жерде міне полиэтилен поливинилхлорид полистирол полистерол фенолформальиид барлық полимерлер туралы пластмассалар туралы ақпараттар бар осы кестені бір рет оқып шығуға кеңес беремін келесі 14 төртінші тапсырмада массасы 32 екі грамм күкірт қышқылының ерітіндісіне артық мөлшерде барий нитратының ерітіндісімен әрекеттестіргенде он бірде төрт грамм тұнба түзілді бастапқы ерітіндідегі күкірт қышқылының массалық үлесі дейді яғни бізге ерітіндідегі күкірт қышқылының массалық үлесі яғни омеганы сұрап отыр онда мына бастапты 32 екі грамм ол күрт қышқыл ерітіндінің массасы мынау бізде ертінді. ал онда біз күрт қышқылының өзінің массасын тапсақ жеткілікті деген сөз соны 32-ге бөлеміз сонда массалық өз шығады онда теңдеуді жазайық h 2 с 4 күрт қышқылы әрекеттеседі барий нитратымен Барий но үшпен бізде барий сульфаты тұмба ақ түсті сүт тәрізді ол суда да қышқылда да ерімейді сондықтан аш ино үште ол ерімейді Енді тұмбаның массасы сіздерде 11-де 4 грамм. Күрт массасын табу болайық. Эмері бізде 98, барий сұлфатынкі 233. Енді осыдан 2 тапсақ, 98-ді 11-де 4-ке көбейтеміз, 233-ке бөлеміз. Сонда шығады бізде 4-те 8 грамм жоқтап. Енді арғырай бізге массалығы өз күрт табамыз. Күрт массасы бізде 4-те 8 грамм болды. Қазірған есептедік ал массасы бізге берілген 32 грамм деген басында осыдан бізде жауап 15 пайыз деген жауап шығу керек екен бұл бізде д жауап келесі 15 бесінші тапсырманы қарайық автомобиль карбюраторында 1 килограмм жанармай жанған сайын ауаға 800 грамм көміртек екі оксиді бөлінеді дейді 1 килограммда 800 грамм сегіз грамм енді нөл бүтін оннан сегіз килограмм болады ал енді массасы 250 кг жанармай жанғанда бөлінетін со оксидінің массасы бұл, бұл есеп енді химиядан гөрі математикаға өте жақын бұл қарапайым пропорцияның есеп. яғни біз 1 килограмм жанармайды жаққан кезде 800 грамм көміртек оксиді яғни ол нөл бүтін оннан сегіз килограмм со бөлінеді екен ауаға ал енді біз 250 жүз килограмм жақсақ қанша болады ол бізде x. енді осыдан x тапсақ 250-ді 08-ге көбейтеміз. Онда ол 200 кг. Дұрыс жауабымыз 200 кг болады екен. Енді келесі 16-шы сұрақта. Бұл 16-шы сұрақта жаңа сұрақ. Бұрын мындай сұрақтар кездеспеген. SO3-ке біз H2O-ны қосамыз, бір x заты дейді. Енді x заты ол түсінікті, H2SO4 бір ғана өнім шығады. Ары қарай, барий оксидінен барий гидроксидін алып, оған мыс хлоридін қосты. Бұл жерде ион алмасу реакциясы жүреді ол сіздерде мыс гидроксиді түзіледі реакциядан кейін және барий хлориді екі өнім түзіледі енді осы түзілген екеуінің біреуі y болады деген сөз енді қайсы y екенін біз келесі реакциядан көреміз келесіде біз x ке игректі қостық дейді иксіміз ол күкірт қышқыл болған онда біз күкірт қышқылына y болуы мүмкін ол мыс гидроксиді мыс гидроксидін қоссақ купрум о екі онда сіздерде купрум төрт плюс екі аш екі о мынадай реакция жүреді ал енді егер біз игректі барий хлориді деп алсақ нда h 2 so 4 плюс барий хлор екі барий сульфаты тұмба сіздерде екі аш хлор түзіледі яғни біздің жаңағы күкірт қышқылымыз мына түзілген өнімнің екеуімен де әрекеттеседі ал бірақ осы екеуінің қайсысы игрек екенін анықтау үшін ол сіздерге мынау су көмектеседі яғни зет зат түзіледі және су түзіледі деп тұр көріп отырғанымыздай мына бірінші реакциядан ғана сіздерде су түзіліп тұр онда біздің іздеп отырған игрек затымыз ол мыс гидроксиді енді біз әдетте үйреніп қалғанбыз сульфат болған жерде барий болады бариймен әрекеттеседі деп бірақ мынау есептің формасының жаңалығы сонда ол мыс гидроксидін игрек зат деп алған сонымен біздің мына белгісіз заттарымыз икс ол сіздерде h 2 с төрт болды игрек ол мыс гидроксиді болды ал енді z онда мыс сульфаты осылай үш затты тауып алдық енді сызбаға сәйкес айналымдарды іске асыра отырып дейді x и заттарын анықтап оны анықтап болдық 29-да 4 грамм x заты яғни бұл сіздерде күкірт қышқылы 29-да 4 грамм. реакцияға түссе алынған z затының массасы z деп отырғанымыз ол көпірім so4 сонда сіздерге берілгені күкірт қышқылының массасы 29 -да 4 грамм. ал мыс сұлфатының массасын сұрайды x онда астына біз мәмерлерді жазайық мұнда 98 мыс сұлпатымыз 160 есепті көбірек шығарсаңыздар мүмкін білесіздер 294 ол 98-дің үш есесі мұнда 160-дың үш ол 480 ал енді бізде 294 емес 29-да 4 10 есе аз онда 480-дің бөлсек 48 жауымыз 48 грамм шат. ол бізде т жауап келесі 17-ші тапсырмаға келейік 85% темір үш оксиді бар 450 жүз килограмм темір кенінен алынатын таза темірдің массасы дейді мына жерде сексен бес пайыз темір оксиді бар деп тұр онда төрт жүз елудің бірінші сексен бес пайызын ол сіздерде масса ферм екі о таза массасы төрт жүз елу көбейтеміз нөл сексен беске онда бұдан сіздерде шығады үш жүз сексен оннан бес килограмм енді біз немен алған белгісіз онда былай жаза беруге болады ферм екі о сіздер аласыздар екі ферм бұл жерде темір атомның саны тең болса жеткілікті енді ол жерде со мен алдыма, алюминий, алюминий термия қатыспен алдыма алдыма, ол бізге маңыз емес темір оксидінен темір алынды осылай жаза беруге болады сіздерде мынаның массасын жаңа есептедік үш жүз сексен екіде бес килограмм жүз алпыс теміріміз елу алты екіге көбейтеміз екі массасын бізден сұрады икс енді осыдан икс табу үшін жаңағы 382 ребесті 112-ке көбейттік, 160-қа бөлеміз, сонда 267 де 75 грамм. Енді біздің жауаптарымызда 268-ден бар. Жоқтап 268 болады. Келесі 18-ші тапсырмада массасы 5 грамм мыс пен никел қоспасын тұзық шықылмен өңдегенде 1-12 литр газ бөлінді. Бастап қоспадағы мыстың массалық үлесі дейді. Бұл әдеттегі металл қоспасы бұрыннан бар есептер бұлар енді тек қана металды ауыстырған никел деп никел әдетте көп берілмейтін мыс пен бе никел. онда бұл мына металдардың кернеу қатарына байланысты сұрақ мыс бізде міне сутектің кейін тұр онда қышқылмен әрекеттеспейді Никел ол сутектің сол жағында тұр онда реакция жүреді реакция теңдеуін жазайық Никел плюс екі аш хлор никел хлориді және сутек газы енді осы жерде сұрақ туылады никел әдетте көп кездеспейтін элемент көп қолданылмайды ауының оның валенттілігін біз қалай білеміз мынау жерде сізде берілген металдардың ішінде енді мынау тұрақты валенттілерді білесіздер мына айнымалы валенттілер мысалы темірден бастап мынау қорғасынға дейінгі аралықта енді мынау жерде кестеде хром жоқ екен хром ә, болсын темір болсын барлық әдетте сұйытылған қышқылдармен әрекеттескенде екі валентті болады мына металдардың ішінде үш валент ол тек қана алюминий қалғандарының көбі екі валент ал енді натрий калий сезил литий олар бір валентті сонда сіздер білу керексіздер қышқылмен әрекеттескенде көптеген металдар екі валентті болады енді біз реакция теңдеуін жазсақ онда есебіміз жартылай шықты деген сөз сутек газының көлемі бірде он екі литр деп берілген онда масса не келді табамыз мынаның астында жиырма де төрт мынаның астында елу енді жиырма екі де тең жартысы он бір де екі тең жартысы ол сіздерде жиырма да бес енді бізде 11 де емес бірде он екі онда бізде екіде тоқсан 95 грамм деген енді никелдің массасы бар бірақ бізде мыстың массалық үлесін сұрады онда масса мысты тау бұлай. ол бастап қоспамыз 5 грамм еді оның екіде 95 бес граммы болды сонда ажанды 2 екі 100 жүзден 5 грамм бізде мыс екен енді массалық үлес мысымыз екі бүтін жүзден 5 граммды жаңағы қоспа 5 граммға бөлеміз көбейтеміз жүзге сонда 205-ті 5-ке бөлеміз ол сіздерде 41%. келесі 19-шы тапсырмада тотығу тосыстану процесінде күкірт дейді енді қарап отырсақ күкірттің тотығу дәрежесі плюс төрттен минус екіге дейін кеміген енді кемісе ол электрондарды қосып алады плюс алты электрон өзі тотықсызданады енді бұны егер түсінбесеңіздер тотығу тосытану бойынша менде арнайы бір видео сабақ бар осы YouTube каналда соның ссылкасын осы видеоның астына қалдырамын сол жерден қарасаңыздар болады тотығу то реакциясын түсінбесеңіздер ол жерде он тапсырма болу керек есептер бар шығарылуын реакциялар теңестірлуін электрондық баланс соның барлығын қарастырылған сонымен біздің мынау тапсырмамызда көртіміз тотықсызданды электронды қосып алды а жауапта міне электрондарды қосып алады тотықсызданады дұрыс жауабымыз а келесі жиырмасыншы тапсырма метанды айыру арқылы алынған күйе көксағызбен резиңке өндірісінде типографиялық бояу ретінде қолданылады бұл енді информация құрамында 98% метаны бар 20 метр көп табиғи газды айырғанда алынатын күйенің массасы енді бағана қарап осының үстіңгі жағында табиғи газ туралы сұрақ болды сіздерде сол жерде егер білмесеңіз міне мынау жерде сізге өзі айтып отыр құрамында 98 метаны бар табиғи газ яғни тоқсан ол почти ол метаннан тұратын газ деген сөз табиғи газымыз енді онда бірінші біз метанның көлемін тауып v 4 саш ол жаңа 20 метр кубтың 98 сегіз пайыз яғни нөл тоқсан сонда 19 тоғызда метр куб метан екен метанның термиялық айырылуы бұл әдетте мың сегіз жүреді c plus 2 h2 бұл реакция жақсы бұл күресілер мысалы мұна жерде 1500 болса ацетилен түзілетін енді есеп қарапайым пропорцияның есебі метаның көлемі 19-да 6 метр көп алынатын күйе деп отырғамыз ол көміртек көміртек массасын табамыз наның астында 22-де 4 сының астында сіздерде 12 масса болғандықтан малярлық массаны жазамыз енді осыдан массасыны табу үшін он тоғыз да алтыны көбейтесіңдер он екіге бөлесіңдер жиырма екіде төртке сонда сіздерде жауап онда бес килограмм шығу керек сонда біздің дұрыс жауабымыз е жауап екен келесі жиырма бірінші тапсырмада эндотермиялық реакция дейді эндотермиялық деген ол минус ку немесе жылу сіңіретін реакция енді біз әдетте оны осы плюс ку минус ку арқылы ажырататын едік енді мынадай тапсырмада ештеңе берілмеген онда қалай білеміз онда ә, бір оңай техника бар әдетте көбінесе енді ол жүз пайыз емес көбінесе айырылу реакциясы эндотермиялық болады өйткені айырылу үшін олар жылуды қажет етеді енді жауаптардан қарап көрейік мынау қосылу мынау жану реакциясы жылу шығарады мына жерде айырылу тұр міне мынау жану реакциясы мынау жану реакциясы бұлар жылу шығарады мына жерде енді қосылу болып тұр мынау сіздерде жану реакциясы жылу шығарады мынау айырылу үріясас. реакциясы айрылу реакциясы бізде эндотермиялық деп айттық бірақ барлығы емес дедік қосылу реакциялары керісінше ол экзотермиялық болады бірақ барлығы емес енді мына жерде қарасақ со екі мен ц бұл қайтымды реакция мынау жаңағы көмірқышқыл газымен көмір әрекеттесіп с оны түзеді деген енді өздеріңіз елестетіп көріңіздер әдетте көмірқышқыл газы ауада толып тұр а, көмір бар дейік бұл екеуі өз, өздігінен ешқашан әрекеттесіп жатқанын көрген жоқсыздар мысалы және бұларды әрекеттестіру үшін жоғары температура керек онда бұл эндотермиялық реакция сонда кейбір осындай эндотермиялық реакцияларды жаттау керек көбінесе бізде қосылу реакциясы экзотермиялық айырылу реакциясы эндотермиялық болады мына жағдайымызда мына қосылу болғанмен бірақ эндотермиялық екен минус ко енді дәл сол сияқты мысал, азоттың оттекке қосылу реакциясы бар но түзу керек Мына қосылу реакциясы болғанымен бұл эндотермиялық реакция сонда сіздер мынау екі реакцияны еске сақтау керексіздер қосылу реакциясы бірақ эндотермиялық келесі 22 тапсырмада асханада кәоп дайындау үшін үш пайыздық сірке қышқылының тығыздығы мынадай ерітіндісі қолданылады оны әдетте 80 пайыздық эссенцияны тығыздығы берілген сұйылту арқылы алады дейді енді 2 литр сірке суын әзірлеуге жұмсалған эссенция мен ауыз судың көлемдері сонда бізде екі ерітіндіні айтып отыр ол бізде әдетте асханада қолданылатын ерітінді деп тұр бұның бізде массалық үлесін омега деп алайын омега бір деп алайын омега біріміз ол үш пайыз тығыздығымыз rо біріміз ол бір бүтін мыңнан үш грамм миллилитр енді осы асханалық сірке судан бізге екі литр керек деп тұр ол бізде екі мың миллилитр миллилитр өйткені мына жерде грамм миллилитр сіздерде өлшем бірлік грамм сантиметр деп берілген ол миллилитр тең енді осыны дайындау үшін біз мына жақтан тағы бір ерітінді болу керек екен ол жерде омега мына орын ауыстырып жібердім жарайды бәрібір омега бір екі деп жазайын бұны бұл сіздерде 80 пайыз екен оның тығыздығы ро екі деп жазайын ол сіздерде бір бүтін жүзден жеті грамм сантиметр көп немесе грамм миллилитр мына жерде метр көп деп жазып қойдық бұл сантиметр көп болу керек ал енді бұның көлемі қанша екенін біз білмейміз белгісіз енді сіздер де өте жақсы білетін бір формула бар ол масса зат ерген затымыз тығыздық көлем массалық үлес үшеуінің көбейтіндісі болады мынау формуланы жаттап алу керек жалпы ерітіндінің қиын есептерінің бәрінде осы формула қолданылады енді біз мынау сексен пайыздық ерітіндіге су қосамыз су қосып сұйылту арқылы біз мынау үш пайыздық ерітінді аламыз енді қарап отырсақ сірке қышқылы мынау бірінші де бар саш үш с аш мынау ерітіндіде бар мына жерде ешқандай сірке қышқылы жоқ и мынау де саш үш со аш бар айырмашылығы мында ол сексен пайыз мына жерде үш пайыз онда массаның сақталу заңы бойынша мынау жердегі масса сірке қышқылымен м мен мынау жердегі масса сірке қышқылы бірдей болу керек өйткені мына жерде ешқандай сірке қышқылы жоқ онда мына бар сірке қышқылымыз мына сірке қышқылына тең Енді осы заңдылық бойынша мынау формуланың орнына қойсақ, мынадай бізге жиынтық формула шығады. R1 V1 омега 1 тең R2 V2 омега 2. Енді мына жерде қайсын бір, қайсын 2 деп белгілестер, өздеріңіз білесіздер. Енді біз мыналарды екі деп белгіледік. Онда осы жерден белгісіз бізге көлем ғана. Онда V2-ні тапсақ, R1 сіздерде берілген 1003 V1 сіздерде 2000 амега сіздерде 3 пайыз ол нөл бүтін жүзден үш жүзге бөліп тастаймыз санға айналдыру үшін енді ро екі сіздерде тығыздығымыз бір бүтін жүзден жеті в сіздерде білмейсіздер омега сіздерде 80 пайыз ол санмен нөл сегіз енді осының бәрін көбейтіп бөлсек онда жетпіс бүтін оннан үш миллилитр шығады бұл сіздерде сашүш соо тың 80 пайыздық ерітіндісінің көлемі ерітіндінің көлемі тауып алдық енді бізге мына жерде қосатын судың көлемі тауып өрек біз онда мына көлеміз бізде 703. де мына көлеміз бізде 2000 онда мына судың көлемі бізде осы екеуінің қосынтысы 2000-ға тен болу көректен сіз онда 2000-нан 703 ті азайтамыз сонда в суымыз 2000-нан 70 ті азайтамыз сонда мұның 929,7 мл болу керек. Сонда жауап, но жерде тұр 1929,7 мл су және 70,3 мл эссенция. F, G жауаптар дұрыс екен. Келесі 23 тапсырма. Азот минус 3 тотығы дәрежесі көрсететін қосыстар дейді. Енді азоттың әдетті тотығы дәрежесі өте көп, Соның ішінде мектепте біз қарастыратымыз ол минус 3, 0, плюс 1, плюс 2, плюс 3, плюс 4, және плюс 5. Енді минус 3-ке сәйкес ол көбінесі әмияқ, және аммони тұздары. Аммони, хлориды, нитраты тағы басқа. Енді өл болатын ол жай зат әне 2. Енді плюс 1 болатын ол бір ғана оксиды бар. Әне 2 ол оксидінен басқа қосылысымыз біз мектепте айтпаймыз плюс екі болатын да солай н NO о деген оксиді бар мына екі оксиді ол тұз түзбейтін оксидтер яғни ол қышқылмен де негізбен де әрекеттеспейтін оксид сөз а плюс үш болатын ол жерде де оксиді бар n екі о үш және аш н екі деген қышқылы бар азотты қышқыл және тұздары бар нитриттер н о екі минус яғни нитрит мысал калий нитриті натрий нитриті деген сияқты плюс төрт тотығ дәрежесіне сәйкес ол NO2 екі қоңыр түсті газ бұның енді өзіне сәйкес қышқылы болмайды ал енді плюс беске сәйкес ол н екі о бес оксиді бар HNO3 үш қышқылы бар және барлық нитраттар оның тұздары NO3 үш минус тұздар сонда біз мектептен білетін жалпы азоттың қосылыстары осы ғана Енді бізге минус 3 керек, онда ол аммиак пен аммоний тұздарын тап деген сұрақ. Онда А жауап тұрыс, аммоний тұзы. Нау 5, нау 4, 5, мұна жерде тұр аммоний тұзы. Мұна плюс 3, ол нитрит жаңғын айтық. Аммиак өзі түрімне. Нау плюс 3, ол ақсетінде. Сонда дұрыс жауапымыз, нау шеу. Сонда сіздерге әдетте осындай тотал -то дәрежесі бойынша сұрақтырға дайын талған кезде, барлық тотығу дәрежесіне сәйкес келетін қосылыстарын осылай білсеңіздер өте оңай тауып боласыздар мн жауаптарын жақсы келесі бізде 24 төртінші сұрақта алтыншы топша элементтері бағана бір жауабын таңдауда да осындай сұрақ болған ол жерде бесінші топша болған енді алтыншы а топша бұл енді периодты кесеңіз болса оңай сұрақ селем бізде алтыншы топшада көрт оттек енді мына жерде хром ол сіздерде алтыншы б топшада хром волфрам молибден олар алтыншы б топшада бізге керегі а топша негіз топшасы керек келесі 25 бесінші тапсырмада суда еритін карбон қышқылдары дейді енді бұл жерде сұрақ ерігіштігіне қатысты енді бұл да жаңа сұрақ бұрындар кездеспеген мына жерде карбон қышқылдарының физикалық қасиеті дегендерге қарасаңыздар қаныққан карбон қышқылдарының алғашқы үш мүшесі дейді құмырсқа сірке және пропион қышқылдар өткір иісті сұйық заттар суда ериді деп тұр май қышқылының жағымсыз иісі бар судан нашар ериді жоғары карбон қышқылдары с бастап қатты заттар енді сонда сіздерде пропион қышқылы құмырсқа қышқылы сіркей қышқылы ол суда ериді деп берілген енді бірақ бұл сұрақта тағы бір нәрсені ескермеген мына жерде жарайды ол валериан стиарин олеин олар жоғары карбон қышқылдары бұлар ерімейді пальмитин болсын бірақ акрил қышқыл деген бар ол қанықпаған карбон қышқылы с соо деген бұның суда ерігіштігі де өте жақсы бұл да суда жақсы еритін қышқыл акрил қышқылы Яғни бұны ескермеген сонда бұл сұрақта апиляцияға беруге болады төрт дұрыс жауап бар акрил қышқылы дұрыс жауап болып саналады егер тестте сіздерге кездесіп жасса әрине пропион құмырсқа сірке қышқылдарын белгілейсіздер енді байқамай акрил қышқылын белгілеп алсаңыздар оны апиляцияға беру арқылы дәлелдеуге болады келесі 26 сұрақта ерітінді мен балқымалары электр тоғын жақсы өткізетін электролиттер дейді онда бізге электролитті табу керек онда электролит болу үшін ерітіндіде немесе балқымада ол ионға бөліне алатын заттар болу керек бізде әдетте органикалық заттардың ішінде тек қана карбон қышқылдарымен және тұздар органикалық тұздар мысалы жаңағы карбон қышқылының тұздары ацетат формиат онда мынау жерде спирттер ол бейэлектролиттер жатпайды натрий хлорид ионға бөлінеді онда ол электролит этанол ионға бөлінбейді азот ол жай зат ешқандай ион түзбейді аш хлор біз аш плюс хлор минус күшті электролит сахароза ионға бөлінбейді оттек бөлінбейді калий гидроксиді ол да күшті электролит калий плюс оаш OH минус ионға жақсы бөлінеді жиырма жетінші сұрақ фосфордың алотропиялықт өзгерісі бұны жақсы білу керексіздер қызыл фосфор ақ фосфор қара фосфор келесі бізде 28 сегізінші сұрақ изомерлер дейді енді көбінесе оқушылар осы изомер мен гомологты шатастырып жатады бір біріне сол үшін әдейі мен ол екеуінің анықтамасын мына жерге қойып қойдым изомер молекулалық формулалары бірдей болғанымен құрылыстары мен қасиеттері әртүрлі заттар яғни құрылысы қасиеті әртүрлі затмыал мысал үшін біз с 4 h 8 деп алсақ онда ол болу, бутен болуы мүмкін с 2 САШ, саш екі саш үш яғни тембір немесе ол цикло бутан болуы мүмкін саш екі саш екі саш екі саш екі мынадай циклдық қосылыс мүмкін сонда бұлардың молекулалық формуласы екеуінде де бірдей с төрт а сегіз а бірақ құрылыстары әртүрлі құрылымдық формасы әртүрлі сондай ақ олардың химиялық физикалық қасиеттері әртүрлі мысалы әдетте мынау бром суын түссіздендіреді ал мынау бром суын түссіздендірмейді өйткені мынау қаныққан мынау қанықпаған яғни физикалық химиялық қасиеті әртүрлі деп отырған осы сонда енді жауаптара керек құрамы әртүрлі дейді ал бізде құрамы әртүрлі емес құрамы бір түрлі болады өйткені молекулалық формуласы деген ол деген қысас. құрамы деген сөз құрамы мен қасиеттері ұқсас құрамы ұқсас бірақ қасиеттері ұқсас емес құрамы бірдей мынау дұрыс қасиеттері әртүрлі заттар мынау дұрыс сөйлем және оның міне молекулалық формасы бірдей бірақ қасиеттері әртүрлі келесі құрылысы бірдей дейді бұл керісінше міне құрылысы әртүрлі болады олардың қасиеттері де әртүрлі болады мына жағы дұрыс мынау жағы қате құрамы мен құрылысы әртүрлі заттар бұл жерде мынау берілген дұрыс болмай тұр құрамы оларда бірдей болады бірақ құрылысы әртүрлі болады құрамы мен қасиеттері әртүрлі бұл да дұрыс емес енді құрамы мен құрылысы ұқсас заттар құрамы ұқсас бірақ құрылысы ұқсас емес құрамы бірдей дұрыс құрылысы әртүрлі заттар бұл да дұрыс сонда бізде дұрыс жауабымыз екеу міне құрамы бірдей құрылысы әртүрлі заттар қасиеттері әртүрлі деген мысалы мынау бром сумен әрекеттеседі мынау қалыпты жағдайда әрекеттеспейді ол қасиеті деген сөз одан сыр жаңағы физикалық қасиеттерінде де айырмашылық болады балқу қайнау температураларында ал енді сіздерде гомолог деп отырғаны бұл жалпы формуласы бірдей ал құрамы бір бірінен бір немесе бірнеше са екі тобына өзгеріп отыратын қосылыстар мысалы сіздерде са саш 4, метан с 6, этан с төрт ашо деген сияқты бір классқа жатады бұл заттар гомологтар бірақ айырмашылығы міне 2 де ғана мына екеуінің айырмашылығы с 2 екі мына екеуінің айырмашылығы SH2-ден екеуінің айырмашылығы бар осындай заттар бізде гомологтар нда изомер мен гомологтың айырмашылығын білу керек изомер ол құрамы бірдей бірақ құрылысы әртүрлі қасиеттері де әртүрлі а гомолог жалпы формуласы яғни мысалы мынаның жалпы формуласы c н аш н плюс екі яғни бір классқа жататын заттар а, бірақ олардың айырмашылығы жаңағы көміртектер мен сутектердің санында ал изомерлерде көміртек пен сутектердің саны бірдей болады келесі 29 тоғызыншы сұрақта 340 жүз қырық грамм бензолмен 220 грамм натрий сілтісінен түзілген фенолдың массасы дейді. Онда бірінші теңдеу жүзек 6 h 5 хлор плюс натрий OH фенол түзілетеген 6 h 5 OH плюс натрий хлориды. Енді осы жерде хлор бензолдың массасы 340 грамм деп берілген. Натрий гидроксидінің 220 грамм. Нанның әмерін жасысақ біз... Ә, бізден сұрап отыр фенолдың массасын енді мынадай жағдайда жақсы білесіздер қайсымен есептейтінімізді анықтаймыз бірінші натрий аш емері бізде қырық хлор бензолдың мрі бізде жүз он екі бес енді мыналарды бөлу арқылы біз кішісін қараймыз мына жағдайда бізге бөлудің қажеттілігі де жоқ мысалы мынау үш жүз мынау жүз мөлшермен бір үштің айналасындағы сан шығады үш бүтін бір сан шығу керек енді мына жерде қарасаңыздар екі жүз жиырманы қырыққа ол бес бүтін 5 бүтін оннан 5 шығады мына жерде мына жерде үш бүтіннен сәл көбірек сан шығады демек натрий оаш бұл жерде артық болып тұр онда біз есепті хлор бензол арқылы есептей береміз онда фенолдың эмері сіздерде 94. енді осыдан масса фенолды тапсақ ол 340-ты көбейтеміз 94-ке бөлеміз 112 бүтін оннан 5-ке енді осыны көбейтіп бөлгенде бізде шығады 284 грамм сонда дұрыс жауабымыз 284 грамм енді ой есепті қарасаңыздар 282 дегенде жауап бар бұл да өте жақын абайлау керек тесті белгілеген кезде көбінесе осындай сандардан шатасып кетеді енді ең ен соңғы сұрақ сутек пен кремний бірдің жетіге массалық қатынаста қосылыс түзеді қосылысының формуласы атауы және әр элементті массалық үлесі енді жалпы массалық қатынас туралы есептер осы жылғы тестте келіп жатыр бұл да жаңа формуадағы сұрақ болып саналады енді жауаптарға қарасақ бұл есепті оңай табуға болады сутек пен кремнийдің қосылысы болу керек онда заттың құрамында екі элемент ол кремний болу керек және сутек болу керек аш ик кремний керек дейік енді қарасаңыздар міне формуладан кварц мына жерде деп қойған дұрыс емес SH, селен селемен селисум аштыр селан яғни мұна дұрыс жауап кремний Бізде Саған жоқ біз ешқандай есептеу жасаған жоқпыз енді ары бізге формуласы мен атауын тауып алдық әр элементі массалық үлесі дейді онда мына жерде кремнийдің массалық үлесін тапсақ омега селисум ол сіздерде кремнийдің массасы 28 жалпы әмеріміз 32 көбейтеміз жүзге 28 бен 32 қысқарады төртке сонда жеті сегіз онда ді 8 сегізге бөлеміз бұл жерден 80 87 де бес пайыз шығу керек онда екінші біз сутектің массалық үлесі жүзден сексен 5-ті азайтамыз ол 12 екі бүтін бес процент жауаптарды қарасақ жауаптарда бәрі санмен беріпті онда бұна сексен жеті бесіміз нөл бүтін мыңнан сегіз бес ал 12 екі де нөл бүтін мыңнан б осы бойынша ал жауапта тұр нөл бүтін мыңнан бір жүз бұл сұрақтың жауабын бізге табу оңай яғни мына бірдің жетіге қатынасы мүлдем пайдаланғанда жоқпыз оңай ғана тауып алдық жақсы құрметті оқушылар осымен сіздермен бүгінгі тест талдауымыз аяқталды жалпы ертең ұбт тапсыратын оқушыларға сәттілік тілеймін ертеңгі видео талдауларымызда кездескенше аман сау болыңыздар